Орал қаласында коммуналдық қызметтер үшін есептесу орталығынан жеке кәсіпкердің пайдасына 120 миллион теңге өндірілмек. Бұл сома 2017 жылдың 26 қазанында түгі қалмай өртеніп кеткен түнгі клубты қалпына келтіру шығындары. Тиісті сараптамалар көрсеткендей, өрт газ есептеу қондырғысын алмастыру кезінде шыққан. РЦКУ Уральск жауапкершілігі серіктестігінің слесары жұмыс барысында газ бұрандасының жабық екеніне көз жеткізбеген. Сот процесі барысында Ахватов жеке кәсіпкердің талаптары ішінара қанағаттандырылды. Абайсыздықтан апатқа жол берген слесар 2 жыл жарымға бас бостандығы шектелді. По делу проведен ряд экспертиз. Бірқатар сараптама жасалды. Сот соның 5-еуін есепке алды. 120 миллион теңге кәсіпкердің көңіл көтеру орнын қалпына келтіруге кеткен дәлелденген шығындар. Ал клуб иесінің моральдық шығын үшін 200 миллион теңге сұраған талабы қанағаттандырылмады. Себебі ол кезде ол өзі оқиға орнында болған жоқ. Ешқандай тән және жан жарақатын алмады деп санаймыз. Бұл үкім заңды күшіне енген жоқ. Себебі 15 күн ішінде тараптар апелляциялық шағым түсіре алады. Жыл басынан бері мас күйінде көлік тізгіндеген 172 ақтөбелік ұсталып, автомобиль жүргізу құқығынан айырылды. Бұдан бөлек жедел алдын алу іс-шаралары кезінде 12 мыңнан астам жол ережесін бұзу оқиғасы тіркелген. Оның ішінде 80 жүргізушінің жолдың қарсы бетіне шығып, жол ережесін бұзғандығы, 1825 жүргізушінің жылдамдықты шамадан тыс асырғаны, 307 жүргізушінің көлік құралын басқару кезінде жаяу жүргізушілерге жол бермегені анықталып, әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Орал қаласында құрылысы әлі бітпеген ғимараттың балалардың ойын алаңына айналуы ата-аналарды алаңдатып отыр. WhatsApp-пен тараған жазбада бейнеленгендей жасөспірімдер екінші қабаттан емін-еркін секіруде. Олардың бірі оқыста мертігіп қалмай ма дейді жергілікті басылымдарға хабарласқан тұрғындар. Күні бүгін ғимараттың иесін табу және ойын балалардың қараусыз ғимаратқа кіруін болдырмау жөнінде тиісті органдарға тапсырма беріліпті. Алматы қаласының криминалдық полиция қызметкерлері жыл басынан бері 79 қалта ұрысын ұстады. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің ресми өкілі Салтанат Әзірбек хабарлады. Күні кеше қаладағы мешіттердің бірінде адамдардың қалтасына қол сұққан сұғанақ ұсталды. Мешітке келген жігіттердің бірі намаз оқып болған соң сырт киімінің қалтасында тұрған ұялы телефонның жоғалғанын байқайды. Артынша полицияға хабар береді. Тәртіп сақшылары шұғыл іздестіру шараларын жүргізіп, күдіктіні тез арада анықтап қолға түсіреді. 30 жастағы күдіктінің қалтасын тексеру кезінде ұрланған смартфон шыққан. Есімді азамат өзінің кінәсін толық мойындап отыр. Қазір қылмыстық кодекстің 188 бабы бойынша іс қозғалып, күдікті қамауға алынды. Біздің пайымдауымызша, бұл мешіттердің ішінде ол бұрын соңды да қылмыстар жасаған болуы мүмкін. Енді мешітке келген азаматтар ұрылардың құрбаны боламын деп ойламайтын да шығар, енді киелі жерге келгесін. Бірақ тәжірибе көрсеткендей, еш нәрседен қандай да бір имандылықтан жұрдай азаматтар мешіттің ішінде де ұрлық қарлықпен айналысып жатады.